Сәлем достар, сіздер мен EasyKZ. Бұл видеода сіздерді Санта Клаус раллиі деген ұғыммен таныстырғым келіп отыр. Оны кейде жаңа жылдық ралли деп те айтып жатады. Егер сіздерді оның не екендігі және оны табыс табуда қалай қолдануға болатыны қызықтыратын болса, видеоға пікір қалдырып, лайк баса кетулеріңізді сұраймын. Достар, және де видео соңында осы раллиде қандай акциялар мен ETF-терді сатып алу керектігі туралы да айтатын боламын. Жіберіп алмаңыздар. Енді көп созбай тақырыпқа кірісейік. Батыс қор нарығында Санта Клаус раллиі деген құбылыс әрбір жылдың соңында жиі талқыланады. Санта Клаус раллиі деп қор нарығындағы бағалы қағаздардың бағасының маусымдық өсуін айтады. Бұл өсім әдетте желтоқсанның соңғы бірнеше сауда күндерінде басталып, қаңтар айының алғашқы бірнеше сауда күндеріне дейін созылады. Бұл құбылыс әсіресе ақш нарығында өте ерекше байқалады. Мысал ретінде S&P 500 индексінің осы мерзім аралығында 2002 жылдан бері қалай өзгергенін графиктен көре аласыздар. Әрине, байқасаңыздар, бұл көрсетілген аралықта индекс көп жылдары өскенімен, кейбір жылдары құлаған кездері де болған. Сіздерде бағалы қағаздардың бұл маусымдық өсімі немен байланысты деген сұрақ туындауы мүмкін. Негізі, Санта Клаус раллиі қандай да бір экономикалық немесе қаржылық анализге негізделмейді. Ол көбінесе мереке маусымында нарықтарда инвесторлар мен трейдерлердің басым болатын оң көңіл күйлері мен оптимизмге байланысты деп саналады. Алайда, нарықтағы осындай құбылыстың орын алуына басқа да фактілер негіз бола алады. Біріншіден, нарықта саудаласу көлемі институционалды инвесторлардың Крисмас мерекесінен кейін бір апталық демалыс алуына байланысты төмендейді. Ал нарықтың басым қатысушылары болып, жеке инвесторлар қалады. Сәйкесінше, оптимистік көзқарасты ұстанатын жеке инвесторлар нарықта сауда көлемінің аз болуына байланысты нарықтағы бағаны оң бағытқа өзгерте алады. Екіншіден, жылдың соңында төленетін бонустар мен сыйлық ақыларды батыста адамдар көп жағдайда қор нарығында инвестициялауға жұмсайды. Бұл да нарықтағы бағалы қағаздардың бағасының өсуіне әкеледі. Үшіншіден, қаңтарда бағалы қағаздардың бағасы басқа айларға қарағанда көбірек өседі деген қаңтар эффектісі теориясына негізделе отырып, көптеген инвесторлар желтоқсан айында бағалы қағаздарды көптеп сатып ала бастайды. Тиісінше, бұл қарапайым экономиканың сұраныс пен ұсыныс заңының нәтижесінде нарықта бағаның жоғарылауына әкеледі. Санта Клаус раллиіне қатысып, табыс тапқыңыз келсе, ралли басталмай жатып нарыққа кіріңіз, және де одан уақытылы шығуды ұмытпаңыз. Мысалы, қазірден бастап бағалы қағаздарды сатып ала бастасаңыз болады. Биылғы жылы раллиде көбіне Big 9 немесе үлкен тоғыздықтың акцияларын сатып алуға кеңес беріледі. Оларға мысал ретінде Google, Microsoft, Apple, Alibaba және тағы да басқа компаниялар кіреді. Ал егер сіздерді ETF қызықтыратын болса, TQQQ ETF-ін сатып алсаңыздар болады. Себебі Nasdaq индексі 1%-ға ұлғайғанда, TQQQ ETF-і 3%-ға өсетіндігі дәлелденген. Бұл компаниялардың акцияларын немесе ETF-ін сатып алу сіздерге раллиде жақсы табыс тауып қалуға мүмкіндік береді. Алайда, компанияның акцияларын алар кезде алдын ала ойланып шешім қабылдаңыз. Оның қаншалықты өсуге потенциалы бар екендігіне анализ жасап алыңыз. Және де максималды табысты жіберіп алмас үшін нарықтағы жаңалықтар мен жағдайды бақылап отыруды ұмытпаңыз. Санта Клаус раллиі мойындалған нарықтық құбылыс болғанымен, нарықтық жағдайлар әртүрлі болуы мүмкін. Сондықтан, оның жыл сайын болатынына кепілдік берілмейді. Тек тарихи үлгілерге немесе маусымдық тенденцияларға сүйенбей, инвестициялық шешім қабылдарда әрқашан сақ болыңыздар. Әрбір инвестиция тәуекелмен байланысты екендігін естен шығармаңыздар. Достар, сіздер видеодан өздеріңізге керекті жаңа ақпарат алдыңыздар деп үміттенемін.
Видео ұнаса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Назар салып, видеоны соңына дейін тыңдағандарыңызға рахмет.